Ассалаумағалейкум, малым жаным үшін, жаным арым үшін деген қазағым. Кеше ауылға бардым, ауылдағы екі зираттарға бардым, келіп, жатып, түс көрдім. Сол түсімнен шошып ояндым. Бір дауыл пайда болғандай ішінде. Міне күнді дауылдап тұр, түсімде мен қайтып кетіппін. О дүниеге барсам, Құдайдың есігінің алдында біраз кісілер тұр екен. Біреумен бір дауласып тұр екен. Сен кәпірсің, сен пұтшылсың, менің жолым дұрыс, сенің жолың бұрыс. Жұмаққа баратын мен, тозаққа баратын сендер деп. Солардың артында мен тұрмын. Ақиқатын білмей, қайда барарымды білмей. Осылардың айтуы бойынша менің ата-бабаларым аспанға қарап сыйынған, аруақтарын сыйлаған, пұтшыл дегесін, яғни менді тозаққа барар шығарым деп, енді не болса болсын шешім күтейін деп асықпай тұрмын. Тозаққа барсам, үлгерерім. Не асығыс деп. Жұмаққа баратындар асыға берсін деп. Бір кезде үстімнен үкім келді. Сендер өздеріңді дұрыс жолдамын деп санағандар, басқаларға пұтшыл деп мін таққандар тозаққа барасыңдар деді. Әргілер аң-таң қалай? Біз бәрін орындадық, рәсімдерді. Бір Құдай деп жүрдік. Ал мыналар біздің айтқанымызға көнген жоқ, Құдайға сенген жоқ. Бұлар көп құдайшылар, пұтшылдар. Неге бұлар жұмаққа барады, ал біз неге тозаққа барамыз деп. Біз үндемей тыңдап тұрмыз. Сонда ажалан айтты, сендер пұтшыл дегендер ешқандай көп құдайшылар емес. Олар аспанға қарап, Құдай бір деп білді. Ел арасында іріткі салған жоқ, діндерге бөлінген жоқ. Ал сендер бір құдайшыларымыз дедіңдер де, өз ата-бабаларының ішінде бір Ибрахимнан туғандарды үш дінге бөлдіңдер. Бір-бірімен ел ішінде іріткі тудырдыңдар. Одан қалды, өздерінің салған қабырғаға үйделер, сендер кейілдеп, соның алдында барып Құдайға сыйындыңдар. Иса пайғамбарды адамды мен жаратқан Құдай қып, оған сыйындыңдар. Одан қалды, Қағбаға барып, айналып, қара тасты сүйге таласып, құтылып кеттіңдер. Ал мынау аспанға қарап, бір Құдай бар екен, естерімен түсініп, жандармен қабылдап, оған серік қоспағандар, нағыз мұсылмандар. Өйткені мұсылман деген сөздің мағынасы ақиқатты қабылдау деген сөз. Ислам деген сөздің мағынасы бейбіт деген сөз. Олар ел ішіне іріткі туғызған жоқ, Құдайды бөліп жарған жоқ. Бір ұлы құпия жаратушы бар екен түсіні, оны ешкім білмейтін түсіні, дін үшін, Құдай үшін бірімен бірі соғысқан жоқ, мен білем деп. Ал сендер бір-біріне соғысып, неше мың жылдан бері осы күнге дейін өз араларында, ағайын арасында бірліктерің жоқ, татулықтарың жоқ. Осылай қала бересіңдер, ақыр заманға дейін жол таба алмай деп, бізді жұмақтың есігін ашып кіргізді. Жұмақтың ішіне кірсек, ішінде не арақ жоқ, не хор қыздар жоқ. Төрде отырған біздің ата-бабаларымыз. Ал бізді өтіп ет кезінде сендер тек бір ғайбиға, яғни біз білмейтін Құдайға сенсаңдар, ол дұрыс жол емес деп. Ата-бабаларың олар дұрыс жолмен жүрмеген, олар пұтшылдар, олар тозаққа барады деп еді. Ал мен қарасам, ата-бабаларым жұмақтың төрінде отыр екен. Қуанып кеттім бір жағынан шошып ояндым. Енді ағаш ішінде басым қатып айналып жүрмін. Бұл түсті кімге барып жорытам, жауабын қайдан табам деп, аспанға қарап, сұрағыма жауап іздеп жүрмін. Сол алдыңғы көрген түсіме ойлана бір ойға келдім.
ең үлкен мектеп өмір, ең үлкен тұтас тарих бар деген. Сол тарихқа сүйенсек, әртүрлі пікір бар. Бұл ғалам, бұл дүние қалай жаралды деген. Соның ішінде әртүрлі білгіштер болды. Мен білем деген оған сенгіштер болды. Ал бірақта тағы бір пікір болды. Бұл ғалам жаратылысы ешкімге беймәлім, ұлы құпия деген. Мен сол пікірге қосыламын. Енді біреулер айтатын болды, біз әмсақтан бері мұсылманбыз деп. Яғни ақиқатты мойындаған адамдармыз деп. Мен онымен келісіп, ол жағынан қарасақ, біз ақиқатты мойындасақ, адамзат жаралмай тұрып, ең бірінші аспан менен жер пайда болды. Одан кейін адамзат пайда болды. Ол кезде авраамдық діндер жоқ еді. Соның ішінде Қағба жоқ еді. Сол кезде адамдар бізді кім жаратты, қалай жаратты деген сұраққа жауап іздеп, беттерін аспанға бұрды. Яғни біздің құбыламыз аспанға деп ойлаймын. Ол менің пікіріме ақырғы діннің кітабы Құранда дәлел болып келеді. 2-ші Әл-Бақара сүресінің 3-ші аятында олар ғайбиға сенушілер деп айтылады. Яғни беймәлім құпияға сенушілер деп айтылады. Ал енді Құдайды білем дегендер ақырында көп құдайшылыққа түсіп, адамдарды бұзып, қаншама адамзатқа зиян келтірді. Сол жағынан аспанға қарап, одан аяқ астымызға жерге қарасақ, табиғатта бізге көп сабақ бар екен. Нәп-нәзік шөп, тасты асфальтты бұзып, күн нұрына ұмтыла, тасты жарып шығып жатыр. Не деген ұлы құпия жаратушымыз берген күші, таң қаласың. Бізге аян ба? Бізге сабақ ба? Мен солай ма деп ойлаймын. Одан қалды мінекей мынау гүлдер күн шыға, құлпырып шыға келеді, беттерін қайда бұрады? Күнге бұрады. Яғни адамзат өз жаратылысында осы дүниені, аспанды, жерді жаратқан бір ұлы құпия жаратушымыз бар екенін біле, одан қалды өз өмірін күнге қарап, айға қарап, жұлдызға қарап, жерге қарап, күнге, жұмаға, айға, жылға бөле өмір сүргені ақиқат емес пе? Ол жағына қарасақ, сол ақырғы дін исламда бүкіл Құдайға сыйынатын уақыттары күнменен, айменен, жұлдыздармен байланысты емес пе? Сол Құранда талай жерде айтылмай ма? Сендердің несібелерің аспанда деп. Енді қалды кейбір дінді бұзушылар айтады, бізге Қағба парыз болып етілген дейді. Өйткені Құранда айтылған аят бар дейді. Я, мен ол аятты да білем. Ол аятта не деп айтылады? Кезінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бетін Иерусалимге қарап намаз оқып жүрген кезде, одан кейін Алладан оған қандай аят түсті? Әр адамға аспанға қарап бетін қайда бұрса да, Құдай сонда деп айтылған. Тек шын ниетпен сыйынса болды деген. Ал енді нақты адамның өзіне осы жер бетінде құбыла қайда десе, құбыла өз кіндік қаны тамған жері, туған тұрған ел деп айтылған. Сол үшін сен бетіңді еврейлерге еріп Иерусалимге бұрғанша, одан да өз елің, кіндік қаны тамған жерің, тұрған қалаң Мекке жаққа бұр деген. Яғни одан сабақ алсақ, әркімге өзінің қара шаңырағы, өзінің елі, кіндік қаны тамған жері киелі болып саналады. Бұл Меккені сыйлама деп тұрған нәрсе емес. Адам болғаннан кейін біз барша адамзаттың әр шаңырағын сыйлауымыз парыз. Ол адамдар біздің шаңырағымызды сыйлау парыз. Өйткені қазақ айтады, табалдырықтан биік тау жоқ дейді. Ақиқат емес пе? Бұл өмірде адамзат бірімен бірі бейбіт тұруға дұрыс заң емес пе? Дұрыс ниет емес пе? Әрине, сол қара тасты сүю, пұт қылу ислам қағидасына сәйкес емес. Бірақ та
біз қайдан білеміз? Сол қара тасты сүйіп ниет қып жылап жүрген адам шын ниетімен оқыса, оның тілеген тілегі неге қабыл болмасқа? Сондықтан ешкім оларға сендердің оқыған тілектерің қабыл болмайтынын айтуға хақысы жоқ. Сол сияқты олар да басқаларға айға, күнге қарап, не жерге қарап, суға қарап, өзінің еліндегі тау тастарын киелі деп санаса, өз қара шаңырағын ең бірінші киелі жер деп санаса, ешкім Авраам күндердің ешқайсысы оларға сендерге пұтшыл деп айтуға хақысы жоқ деп өзім ойлаймын. Сол жағынан аман сау болайық, дендеріміз сау болсын. Әркім өз пікірінде қала берсін, дауласпасын, қырылмасын, тек біреудің ала-жібін аттамасын, біреуді өз дініне мәжбүрлемесін. Сендердің діндерің өздеріңе, менің діндерім өзіме дейді Құран. Аман сау болыңыздар.